Сіз мысалы бір адам келсе, соны қанша уақытта миллион теңгеге жеткізе аласыз, табыс, айлық табысына? Қабілеті болу керек па? Болу керек. Мысалы, бір саланың бір маман болу керек па, не болу керек ол? Хотя бы маған сөйлесуге келіп тұрса, ол адам болады ғой. Ол адам болады. Ары қарай ол жаңағы сату. Жоқ, қабілет керек па, керек жоқ па? Қандай қабілет керек болмаса? Сату. Өйткені сатқан кезде ғана ақша келеді ғой. Содан кейін екінші қабілет, мен ойымша, адам сеніп келсе сол нәрсеге. Менде сұрақ бар мысалы, егер менде сату қабілет бар болатын болса, мен не үшін келемін Құлан мырза? Потому что сатқан кезде сен 300 мал сатып келесің. Бірақ миллион тапқың келеді. Ал 300 мыңға сату мен миллионға сатудың не айырмашылығы бар? Бір алгоритм. Бастау. Онда психологқа тірелеміз, Құлан мырза көмекшіміз болып қалады. Жоқ, психологтар сізге қараңызшы, психолог пен коучтың айырмашылығы, коуч деп айтпай ақ қойыңызшы, психологтар сенің нәтижең қызық емес. Психологқа барғанда сен өзіңнің проблеманы айтасың, специфически. Сол проблеманы білмеймін, бір травма, кішкентай кезде мынандай болып қалды деген жатып, соны шешіп береді. Психологқа сенің жетістікке жетуің қатты принципиально емес, оған ол қызық емес ол нәрсе. Жетістікті басқамен өлшейді олар. Басқа нәрсемен өлшейді жетістікті. Ал мына жақта ол ақшаға, нәтижеге бағытталғаннан кейін бұл жерде бұл кісі больше коуч сияқты ғой енді. Қанша уақытта дайындай аласыз? 1 миллион ба? 1 миллион теңге. Өзім бақылауымда болады всегда. Иә, сіздің бақылауыңызда болады. Бір ай. Бір айда. Иә? Бір айда уже точно жеткізе аласыз. Тура сондай жағдай ініммен болып жатыр. Інім прям 0. Мен айтып отырмын, сен мынаны істе. Мен айтамын да, қазір ереже мынандай. Мен саған айтам, соны істейсің болды. Ешқандай. Қанша ақшасы болу керек? Хотя бы бір 50 мың теңгесі болса жетеді. 50 теңгесі болса жетеді соған, несімен? Бүйтіп. Енді бұл жақта енді 50-нен 1 миллионға дейін қанша есе өсім ол, сұмдық қой? Бұл кісі сотай, қиял. Жоқ, енді қараңызшы, былай ғой, 50 мың теңгеден тауып, ертесіне сен 70 мың қылсаң, оны ары қарай тағы да өсіруге болады ғой. Бір оқиға айтып берейінші осы жағдайда. Мен студент кезімде сотқа сатқанмын. Ол схема мынандай еді. Менің кез келген жерден, мысалы, сізден сотқа көремін ба? Иә, сізден сатып аламын сотканы. Үстіне 2000 теңге көрсем, сата беремін. Мен OLX-қа саламын, сата беремін. Сол сияқты мен көп телефон сатамын. Мен арман мынандай болды сол кезде. Мен қазір күніне 100 телефон сатсам екен деген сияқты. Үстіне 2000 теңге қоссам, сата беремін деген сияқты. Сол сияқты негізі сататын зат көп қой. И ақша көп негізі. Ақша нарықта миллион бар, миллиард бар, ол просто сенің қалтаңда жоқ. Ол егерде ана адам шынымен мынандай нәрсемен келетін болса маған, Құлан мырза жоқ, бір айда там 1 миллион нереально дейтін болса, мен айтамын, демала бер онда болды. Потому что ол сенбей тұрса мен қалай көмектесемін оған? Ал сеніп тұрса, иә, ол мен қазір менің айтқанымды істеп, иә, менде болады деген сияқты менің схемаларым бәрін бірдей орындап жатса, бір айда болады. 1 миллион деген күніне 33 мың теңге ғой. А 33 мың теңге дегенің ол 5 мың теңгеден 6 товар сатсаң болды ғой. 6 товар сату үшін сен таргетке бір клиенттің бағасы $1 болса, $6 жұмсайсың. Болды ғой. Оған не қиындығы бар? Шашып тастады. Шашып тастады ғой. 1 миллион деген сіздің алдыңызда бір бомба тиын болып қалды ғой.